Бүгінгі видео арнадағы басқа видеоларға қарағанда ерекше болмақ. Себебі біз кино жайында сөз қозғайтын боламыз. Бұл бүкіл әлемді шулатқан кино барлық ғаламторды жаулап алды. Қайда кірсең де алдыңнан красный свет, зеленый свет деп тұрады. Ендеше трендтен қалмай біз де осы фильмге қызықты бейне жазба жасайық. Айтпақша, ассалаумағалейкум. Бұл әдеттегідей Шакамуру арнасы. Егер Лүпіл басып арнаға жазылған болсаңыздар, бастайық. Кейіпкерлер алғаш рет бункерде оянғаннан бастап, айнала төсек орындарға толы. Сонда сол заттардың арасынан осындай суреттерді байқауға болады. Уақыт өткен сайын адамдар саны азайып, қабырғалар ашыла бастайды. Сол қабырғаларда алда болатын ойындардың барлығының суреті салынған. Яғни жасыл түс, қызыл түс, тәттіні инемен тесу, арқан тартыс, әйнек үстінде секіру, шариктер және кальмар ойыны бейнеленген. Енді сериалдың басына оралайық. 456-ға таджи ойнауды ұсынған кезде. Мынау конверттің түсіне қараңыздар. Қызыл және көк. Дәл осы түске кинодағы қызметкерлер мен қатысушылар киінген. Сондықтан егер Сонге Хун қызыл түсті қағазда таңдағанда, мүмкін күзетші ретінде жұмысқа қабылданар ма еді. Өйткені жұмысшылар да бұл жұмысты жетіскеннен істеп жүрген жоқ. Олар да ойыншылар секілді қарызға батқан қарапайым адамдар. Себебі кім бостан босқа адамдарды өлтіреді? Және тағы бір теория бойынша 01-ші қатысушы мен 456-ші қатысушы бір-біріне әке мен бала. Естеріңізде ме, Сонги Хун алғаш рет тамақтанатын кезде қарапайым сүттің орнына шоколадты сүт сұрайды. Себебі кішкентайынан сүтті қорыта алмайды. Әңгімені естіген О Ил 456-ға жақындап, "Сені кішкентай кезіңде көп ұрған шығар," дейді. Ал Сонги Хун, "Қайдан білдің?" деп сұрайды. "Менің балам тура сен секілді еді," деп жауап қатты қарт. Осы теорияға тағы бір дәлел ретінде шарик ойыны барысында 456 мен 01-ші қалашық ішінде жүрген сәтіндегі диалогты алсақ болады. 01-ші айтады: "Мен кішкентай кезімде осындай ауданда тұрғанмын." Сонги Хун "Менде" деп жауап қатады. Сондықтан осы диалогтарға қарап, бұл екеуі бір-біріне әке мен бала деп айтуға болады. Кино басталғаннан бастап осы шалдың бір нәрсе білетін сияқты, немесе ойынға қатысуы бірінші рет емес сыңайлы болып көрінеді. Енді мынау қызықты қараңыз. Жасыл түс, қызыл түс ойынында барлығы қимылдауға қорқып тұрғанда шал алдыға жылжиды. Ал қуыршақ басын бұрған кезде барлық адамдардың жасыл түспен жанып тұрғаны көрінеді. Бірақ мынау қарттың үсті тым жай жанып тұр. Осы деректерге қарай отырып, қуыршақтың құрылғысы ойнамды өлтірмеуге бейімделген сыңайлы. Ал түнде қырылыс барысында Ольнамның сұранысы мен айқайшу лезде тоқтатылады. Адамдардың тым артық кетіп бара жатқанын көрген Ольнам, "Мен қорқып жатырмын, тоқтатыңдаршы," деп айқай салады. Соны естіген қызметкерлер дереу қырылысты тоқтатады. Басқа біреу сұраса бұлай боларына күмәнім бар. Келесі күні шарик ойнау барысында Ольнам 456-ға әдейі жеңіліп, ойын жалғастыруға мүмкіндік береді. Себебі келесі ойын шал үшін өте қауіпті болды. Әйнек үстінде секіру ойынында шал үшін ешқандай көмек болмайды. Барлығы оның таңдаған санына байланысты болатын еді. Негізі шал шарик ойынына жетпей ойыннан шығып кетуі керек еді. Сонги Хун Ольнам егер ойынға қатысатын жұп таппаса өледі деп қорқып, оған бірге ойнайық деген ұсыныс жасайды. Ал соңында жұпсыз қалған Санми тірі қалады. Егер оның орнында 01-ші болғанда оны жай ғана ойынды бақылауға алып кетер еді. Ал басқа ойыншылар оны өлтірді деп ойлар еді. Егер ол өзінің шариктерін бермегенде, әйнектен қалай секіріп, соңғы қанды төбелесте қалай жеңер еді? Сондықтан ол ойыннан ертерек шығуды ұйғарады. Ал енді Сонги Хун мен Ольнамның соңғы әңгімелерінің мағынасы неде деген сұраққа жауап берейік. Кино соңында шалдың бейнесі белгілі болғанда, көп көрермен таң қалғаны сөзсіз. Ойыннан бір жыл өткеннен кейін Ильнам өзіне Сонги Хунды шақырады. Өлер алдында Ильнам соңғы ойын ойнауды ұсынады. Ғимараттың жоғарғы қабатында орналасқан шал далада жатқан үйсіз адамды көрсетеді. Бұл еркекке жақын арада көмек көрсетілмесе, ол суықтан көз жұмады. Ильнам: "Егер бұл адамға сағат 12-ге дейін ешкім көмектеспесе, мен ұтамын," дейді. Гихун болса, оған біреу көмектесетініне сенімді. Сондықтан шалмен ойнауға келіседі. Бірақ сұрақтарына жауап беруді талап етеді. Сонги Хун бұл ойынды кім ұйымдастырды және қандай мақсатта ұйымдастырды деген сұрақтар қояды. Ильнам: "Маған және менің миллионер достарыма өмірдің дым қызығы қалмағаннан кейін ермек үшін осындай ойынды ойлап таптық," дейді. Ал өзі жақында өлетінін білгеннен кейін ойынға қатысуды ұйғарған. Осыған қарап, байлар үшін кедейлердің өмірі дымға тұрмайтынын байқауға болады.
Бірақ ойынға қатысып, байлыққа кенелген Сон Гихун өзін кінәлі санап, ақшаға бір жыл бойы тиіспейді. Ол жай ғана басынан өткен осы бір сұмдық оқиғаны естен шығарғысы келеді. Олардың соңғы ойынына оралатын болсақ, Гихун жеңіске жетеді. Себебі бір адам далада жатқан маскүнемге көмек шақыртады. Бірақ ми есігі бар Илнам ол жағдайды көрмей көз жұмады. Гихун Саябектің інісін жетімдер үйінен тауып, Санвудың анасына ұтқан ақшасының жартысымен қосып қалдырады. Бірінші бөлімде Гихун қызына мықты сыйлық сыйлауға уәде берген болатын. Бірақ сол сыйлықты беруге кетіп бара жатқан сәтте өзін осы ойынға шақырған адамды көреді. Оның басқа адамдарды дәл осылай ойынға итермелеп жатқанын көріп, оларға қарай жүгіреді. Бірақ талтаң-талтаң етіп жетем дегенше, Куньюй метроға отырып кетіп қалады. Гихун жігіттің ойынға қатысқанын қаламай, қолындағы қағазды алып қояды. Тік ұшаққа отырып қызына аттанайын деп жатқан сәтте, қағаздағы нөмірге қоңырау шалуды ұйғарады. Және кері бұрылып, ойынның астан-кестенін шығарғысы келіп, қайтып сонда бара жатқанын көреміз. Бұл оқиғаны біз келесі маусымда тамашалайтын шығармыз. Е, негізі күтіңді қысып қызыңа бара бермейсің бе? Нең бар басыңды ауыртып, ё-майы. Мүмкін ол қызылдар қатарына еніп, ойынды ішінен шертетін шығар. Қызыл әскер демекші, полиция қызметкері Хван Чун Хонның жағдайы қалай болды? Ол осы ойын жайлы дәлелдер жинап, өзінің жұмысына жіберіп үлгерген болатын. Содан кейін Чун Хо иығына жарақат алып, теңізге құлайды. Ал оны атқан өзінің ағасы Ин Хо. Бірақ Чун Хо өлді дегенге сенбеймін. Әдетте кинода иығына оқ тиіп суға құласа, адам аман қалады. Бірақ ойынның жалғасып жатқанына қарағанда, дәлелді көрген полиция қызметкерлері көтендерін үстелден көтермегенде сыңайлы. Немесе ойынды ұйымдастырушы байлар полицияларға Чимкенский вариант жасап, үндемеулерін сұранған бекен. Соған күйінген Чун Хо мүмкін Гихунмен бірге отырып, ойынның быт-шытын шығаратын шығар. Әрине, бұның бәрін тек келесі маусымда біле аламыз. Ендеше достар, бүгінгі ерекше бейнежазбамыз соңына жетті. Тағы осы кино бойынша қызықты деректер мен обзорлар жасағанымды қаласаңыздар, астыға пікір жазыңыздар. Сіздермен бірге болған Шакамуро, келесі қызықты бейнероликте кездескенше, қош сау болыңыздар.